16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей өздеріңізбен бірге маңызды мәселе тікелей эфирінде қайтадан қауышып отырмыз. Бүгінде көпшілігіміз көлік тізгінінде отыратындықтан жол ережесін жетік білгеніміз дұрыс. Себебі жол көлік оқиғаларының көпшілігі өзіміздің ережемізді білмеуден немесе асығыс қабылдаған шешімдердің әсерінен туындауы мүмкін. Сонымен бүгінде Алматы қаласындағы жол ережесінде қандай жаңашылықтар бар? Жүргізушілердің құқықтары қандай? Мінекей осы сауалдарға жауап іздеу мақсатында студиямызға Алматы қаласы Ішкі істер департаменті әкімшілік полициясы басқармасының бастығы полиция полковнигі Жандос Мұратәлиевті шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Кеш жарық. Жандос Дүйсебайұлы, енді сұрақ өзіңізге бағытталады. Жалпы алтын уақытыңызды бөліп эфирімізге келгеніңізге сізге біріншіден алғыс білдіреміз. Бұған дейін де эфирге келгенсіз, көрермендердің сауалдарына жауап бергенсіз, енді сондай бір сұхбаттасудың тағы бір реті келіп тұр. Осы тұста алдымен енді сіздің жұмысыңыз көлікпен байланысты болғандықтан, сол Алматы қаласында бүгінде қанша көлік тіркелген, ол жылдан жылға өсіп жатыр ма, оған қанша қызметкерлер жұмылдырылған, осы жайлы осыдан бастасақ. Қазіргі таңда Алматы қаласында 540 мыңнан астам көлік тіркелген. Былай жылдан жылға алған кезде, бірақ осы екі жылда көлік тіркелгені саны азайып отыр. Ең көп болғаны, мысалы, 560 мың көлікке дейін Алматыда тіркелген. Қазіргі таңда 540 мың көлік тіркелген. Ол бірақ енді мына бізде актуализация дейді базаның. Мысалы, көп азаматтар кезінде көлікті осы жерге неге учетқа қойды ғой, тіркеуге қойды да, сосын бірақ басқа шетел мемлекеттеріне көшіп кеткендері бар, мына жерде жаңағы сенім хатпен тапсырып, солардың бәрін қазір біз енді мына базалар тазалап, қазір енді көлік саны 540 мың болып тұр. Сонымен басқа енді Алматы қаласының енді жеке айтатын болса, ол 540 көлікпен ғана шектелмейді. Себебі күнделікті мына Алматы облысынан басқа да мына жақын региондардан 200 мыңнан астам көлік Алматыға келіп, кіріп, шығып жатады. Сонда 700-800 мыңға дейін кетеді. Сондықтан күнделікті Алматы қаласында бір 700 мыңға жуық көлік жүреді деп айтуға болады. Енді бізде мына кіреберісте қазір бейне бақылау камералар бар. Соның бәрі осы көлік қанша көлік кіріп жатыр, қанша көлік шығып жатыр бәрін есептеп, бізде кішкене саны бар. Сондықтан 700 мыңға жуық көлік жүреді деп айтуға болады. Өте жақсы. Қазіргі уақытта қалаға кіреберіс жерлерде экопостардан кей көліктер тексеріп жатады. Осының мақсаты қандай? Болашақта осы экологиямызға зиян тигізбейтін көліктердің санын көбейту ойда бар ма осы жайлы? Әрине, дұрыс айтасыз. Қазір көліктердің өзінің жаңаруына да байланысты. Қазір біз мына кедендік кіргенге байланысты, мына кедендік союз дейміз ғой, кеңеске кіргенге, кедендік одаққа кіргенге байланысты бізде мына қазір Евро 5 көліктерін қойып жатырмыз мысалы. Ол енді мына экологиялық жағдайға жақсы әсер білдіретін күн, мына 10 экологиялық бекет бекер орнатылған жоқ. Себебі мына кірген көліктер экологиялық нормаға сәйкес келе ма, келмей ма, соны тексереміз. Бірақ олар жаңағы сәйкес келмей жатқан кезде айыппұл толтырамыз. Бірінші ретте. Екінші рет одан да жоғары айыппұлдар қойылып отырады, 5 айлық есептік көрсеткіш. Аяқ жағында оны мына экологияны бұзған үшін ол жаңағы көлігін жасамай әлі де сөйтіп қолдана беретін болса, мына айыппұлға тұруға да тұрғызуға да біздің құқымыз бар ол көліктерде. Сол жаңағы көлікті жасамайынша. Осындай іс шаралар болашақта бұл мәселенің реттелуіне жәрдем береді дейсіз ғой. Әрине, Алматы қаласының енді мына әкімдігімен осы Алматының жаңағы ауасын тазарту мақсатында біз де соған қол ұшымызды созып көмектесіп, осы Алматы қаласында қазір өзіңіз байқаған шығар, соңғы жылдары мына жаяу жүргіншілерге, қоғамдық көлікке жолдар салынып жатыр. Соның бәрі мына осы экологиялық жағдайды дұрыстау үшін. Қазір қарасаңыз, халықтар жаяу жүргінші жолдар көбейіп жатқаннан кейін халықтар жаяу жүргінсіз келеді. Кім ойлапты, Панфилов көшесінде мысалы
жауып ұстағанда бәрі ойлады, я осын көшесінде тұрған көліктің бәрі қайда кетеді, қайда барамыз, бәрі жер кептеліс болады ғой деп. Жоқ, қазір қай күні барсаңызда Панфилов көшесінде халық демалып жүреді, жаяу жүріп, рахаттанып жүреді, денсаулығына да пайдалы, экологияны да бұзбайды деген сияқты. Өте жақсы, кәдімгі серуен құратын жақсы жер болды ғой. Иә, жақсы жер болды. Жандос Дүйсебайұлы, сондай-ақ Алматы қаласының тағы бір үлкен проблемалардың бірі ол көлік кептелісі. Бүгінде енді барлық көше деп айтпаймыз, бірақ кей көшелерде көлік кептелісі әлі де сақталған. Мәселен, жаңа Алтын Орданың маңында деп айтайық. Қала тұрғындарының көпшілігі демалыс күні сенбі жексенбі күні Алтын Ордаға келіп, азық түліктерін алады дегендей. Осы жолды да кеңейту жұмыстары жүріп жатқанын білеміз. Соның барысымен бір таныстырып өтсеңіз, ол қашан бітеді? Ол бітсе көлік кептелісі арасында да азая ма? Көлік кептелісін азайтуға байланысты жалпы қандай шаралар қабылданып жатыр қазір? Толық енді мына Алтын Орданың жаңағы жолы бітетін уақыты ол 2020 жылы. Бірақ келесі жылы, мына 2019 жылы біз енді өзіңіз көрдіңіз ғой, мына солтүстік айналма жолы, мысалы Северное кольцо кезінде барахолка дедік. Сол кезде сол жерде де осындай кептелістер көп болып жататын. Сондықтан біз жаңағы ортасында жеңіл көліктер жүруге жол жасадық, оң жағында қоғамдық көлікке жүруге, сонан кейін жаңағы оңға бұрылып кететін, мысалы базарларға кіріп кететін жолдар, сонда біз беске бөліп тастадық, дұрыс па? Сол сияқты мына Алтын Ордада тура сол схеманы қолданамыз. Ортасында мына өтіп жатқан көліктер тек қана мына жаңағы базардың ішіне кірмейтін, тек Алматыдан кіріп шығатын жолдарды ол ортасында болады. Оң жақта жаңағы оңға бұрылып кететін көліктер, қоғамдық көліктерге өздеріне жүретін жеке жолы болады. Өте жақсы. Иә, ол енді бәрі толық осы 2020 жылдары барлық жаңағы сырын айтамыз ғой, благоустройство дейміз ғой, шөбімен бәрімен енді дайын болады деп есептейміз. Бірақ осы 2019-да жаңағы ортасын ашуға уже тырысамыз. Сонымен қатар мына жол үсті жаяу жүруші өтетін жолдар жасалынады. Сонымен қатар енді ол мына біздің республиканың жолына жататын болса да, біз енді қаланың төңірегінде болып тұрғаннан кейін біз де оған қатысып мынау жаңағы келісімге бүткіл қағаздарды бізге де алып келіп жатыр, оны қарастырып өзіміздің ұсыныстарымызды енгізіп жатырмыз бұл жерге де. Өте жақсы. Енді соңғы жылдары Алматыда енді көріп жатырмыз, біз енді қаланың көшелерін кеңейттік, жаңағы неше түрлі жолайрықтарын салдық, жол асты жол үсті өтетін нелерін салып жатырмыз. Қазір мына Рысқұлов жаңағы Кульжинский даңғылында жол айрығы салып жатыр, ол ары қаратай жалғасып мына Шпиль айналымы сол жерде де кейін үлкен жол айрығы салынады. Одан басқа мына кешіріңіз, жалпы болашақта қалаға кірмей тек қаланың сыртымен ғана айналып өтетіндей болады ғой көліктер жалпы. Мысалы әуежайға бару үшін қалаға кіру шарт емес қой, иә? Әрине, жаңағы өзіңіз айтқан жолмен. Иә, иә, аха. Сонда мына Бакат дейді, ол да болашақта жасалынып, мысалы қаланың солтүстік жағынан айналып өтуге жол салынып жатыр. Сонан кейін қазір өзіңіз байқадыңыздар, мына Алматы қаласының ішінде қоғамдық көлікті өте тығыз дамытып жатырмыз. Себебі мына халық қоғамдық көлікпен үйінен жұмысына дейін тезірек жету үшін жағдай жасап жатырмыз. Біз мына жеке көлікке көшені мына кеңейтіп оларға жаңағы барлық жағдай жасап жатқанымен көлік азаймайды екен деп ойлаймын. Мына көздеріңіз жетті ғой жалпы. Иә, иә. Мировая практика дейді ғой енді әлемдегі. Соны шетелдің азаматтарымен келіп біз өзіміз мысалы солармен қатысып жаңағы осындай өзгерістер енгізуді қабылдадық. Мына Алматы қаласының әкімдігі қолдап осындай іс-шаралар жүргіземіз. Қазір мына орбитадан мысалы басталатын Мұстафин көшесінде, Сүлейменов көшесінде, Рысқұлбекова көшесінде, жаңа Тимирязев, Жандос көшелерінде жаңағы БРТ жолы ашылды. Ол ары қаратай мына Тимирязев көшесімен 90-ға дейін барады, 90 көшесімен Төле биге дейін барады, Төле би көшесімен шығыс айналма жолға дейін, и шығыс айналма жолымен Рысқұлов көшесінің төмен жағында үлкен автовокзал салынады, сол жерге дейін барады.
Тамаша. Осы-осындай жолдар жылдан жылы салынып атады. Қоғамдық көлікті дамытып атырамыз. Жақында ғана көрдіңіздер, мына үлкен алаңда бізде 150 автобус Алматыға алып келінді, жаңа автобус. Солардың бәрін жақын арада іске қосамыз. Іске жартысы уже қосылды. Соларын бәрін қосамыз, қоғамдық көлікті халыққа жағдайын жасаймыз. Жалпана, Тимирязев көшелерінде біраз өзгерістер болғанын айтып жатсыз, иә? Өткенде Алтынсарин көшесінде мынау жоғарғы жағында өзгерістер бар екен. Сонда байқап отырсам, аялдамалар жолдың ортасында қалған екен, иә? Жалпы бұндай тәжірибені кезінде бір Түркиядан көрген едік, сіздерді сол жақтан алдыңыздар ма жалпы? Әлемдік тәжірибені зерттейсіздер ғой жалпы жасайтын кезде. Бұл енді тек Түркиядан алған жоқпыз, біз мына Еуропа мемлекеттерін араладық, жаңағы осы Қытай бар. Корея бар, сол баткүл мемлекетте дарлап, біздің қызметкерлер сапармен барып келіп, ояқтың мамандары келіп, осы ұсыныс жасап, жаңағы осы жолды енгізуге қолдадық біз. Жақсы. Алматыдағы жолда жүру бағытын жол полицияларынсыз елестету мүмкін емес қой жалпы. Енді олар жолды реттейді, бағдаршамның жұмысын қадағалайды дегендей. Осы жаңа айтып жатсыз ғой, Алматыда 700 мың 800 мыңға дейін көлік бар деп. Осындай үлкен мегаполистағы көліктердің мәселесін реттеп отыруға қанша қызметкер жұмылдырылған? Енді олар көбіне жаңағы қыста қардың астында, мұздың үстінде жаңағы айтып, көктемде жаңағы жаңбырдың астында тұрып та қызмет етеді ғой. Соған сіздерге біріншіден рахмет айтамыз. Екіншіден осы салаға қанша адам бағытталған, қанша адам жұмыс істеп жатыр, оны да білгіміз келеді жалпы. Енді мысалы, бізде Алматыда 8 аудан бар. Әр ауданда өзім наса жергілікті полицияның қарамағына кіретін жол патрульдік полиция полкі бар. Сол полктың әр ауданға 100 адамнан ғана күнделікті жұмысқа шығады. Сонда 800 адам. Одан басқа бізде арнайы мамандандырылған батальоны бар. Мына арнайы трассаны қарайды, ол мысалы Әл-Фараби даңғылы, шығыс айналма жолы, Назарбаев көшесі, Сүйінбай көшесі сияқты, Шаляпина мен Ашимова көшесіне дейін өзінің арнайы трассада қарайды. Сондықтан күнделікті бір мыңға жуық қызметкер қоғамдық тәртіпті қадағалап тұрады, атқарады. Соның ішінде жол ережесін бұзғандарды анықтап, және басқа да бізге күніне мыңдаған қоңырау салып, немесе жүргізушілер қоңырау салып, мына жерде кептеліс болып жатыр, мына жерде жол белгісі құлақ қапты, мына жерде асфальт жолдасы түсіп кетті деген сияқты, мына жерде шұңқыр пайда болды деген, оның барлық неге шыға береміз. Содан басқа мына 800 жаңа жол патрульдік полиция қызметкерлері мына жол ережесінен де басқа да қылмыстарға шыға береді. Бір жерде біреу төбелесіп ұрысып жатса, бір-бірімен, немесе мына көршілер бір-бірімен ұрысып жатса, немесе өзіміздің семьялық жағдайда болатын, иә, ондайға да біздің жол патрульдік полиция қызметкерлері шығады. Қылмыстың ашылуына да алдын ала профилактика жүргізуге де бәріне қатысады қызметкерлер. Көрермендеріміз тарапынан тағы бір көп қойылатын сұрақтардың бірі, жол полициясы қызметкерлері бұрынғыдай жолда тұрып жаңағы тұрмайды екен, көлікпен ары бері жүріп жүреді екен, солай ма қазір де? Иә, дұрыс айтасыз. Былтыр мына біздің министрдің шешімімен осы біздің заңға жол жүру заңына өзгерістер енгізіліп, қазір біздің қызметкерлер патрульдік түрде қызмет атқарады. Жолдың бойында тұрып қана емес. Жолдың бойында тұрып, біз мысалы Алматы қаласында, енді Алматы қаласы болсын, басқа жерде болсын, қылмыстар жасалып, қатаң бір кезең енгізіліп, мысалы, немесе жедел профилактикалық шаралар өткізіліп атса, сол кезде ғана біз жолдың бойында тұрып, мысалы қылмысқа байланысты бір көлік анықталатын болса, сондай көлікке құсас көліктерді тоқтатыламыз. Басқа кезде біз патрульдік ретімен ғана жұмыс істей аламыз. Өте жақсы. Сондай ақ, енді қазіргі уақытта жол көлік оқиғаларының саны қанша, олар жалпы азайып келе жатыр ма, көбейіп келе жатыр ма, көбіне жаңа жол көлік оқиғаларына не нәрсе себеп болады, осыларға да бір айтып, жүргізушілерімізге де бір құлақ қағыс ретінде мүмкін айтып өтерсіз. Енді мына Алматы қаласының инфраструктурасының бәрі өзгеріп, жақсартып жатқанына байланысты, мына жол көлік оқиғасы Алматыда негізі азайды, өзі саны. Бір кезеңі болды жол көлік оқиғасы
көп тіркеліп, осы соңғы 4-5 жылда алатын болсақ, жол көлігі оқиғасы азайып атыр күнделікте. Бірақ осы биылғы жылда алатын болсақ, ана жол апатынан қайтыс болған сандардың осы 9 айда бізде асырып кетті. Мысалы, былтырғы жылы жол апатынан Алматы қаласында 86 адам қайтыс болатын болса, 9 айда биылғы жылы 103 адам қайтыс болды. Соның ішінде мына 103 адам 20 жүргізуші бар, 69 жаяу жүргінші бар, оның ішінде мына мотоцикл айдаған жүргізушілер бар, велосипед айдаған жүргізушілер бар. Соның осы себебі жаңағы жолаушы болып кетіп бара жатқан адамдар қайтыс болғандардың саны. Жалпы жаяу жүргіншілердің саны да көп болып тұр ғой. 69 жаяу жүргінші қайтыс болды. Соның енді мына жарысының өздерінің кінәсінен мына жолды белгіленбеген жерден өту сондай салдарынан өздері мына көліктің астына түсіп жатқан жағдайлар бар. Осы сұрақтың жалғасын телефонның сұрағынан кейін қойсақ рұқсат болса. Алғашқы хабарласқан көрермен бар екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Сәлеметсіз ба? Менің атым Назира. Я живу на Розыбакиева улице, угол Дуйкенова. У меня такая проблема. В будни и выходные дни по улице Розыбакиева, начиная от Ташкентской, заканчивая Тулеби улицей, устроили базар прямо на территории улицы. Я хотела, чтобы вы разобрались с этой ситуацией. И вообще, как вы работаете над этим? Рахмет сұрағыңызға. Рахмет, аға. Енді сұрағы түсінікті. Енді орысша жауап берейін, қазақша жауап берейін? Орысша жауап берсеңіз де болады. Енді торговля не установленных местах дейді ғой, дұрыс па? Оны бұл енді жол жүру ережесіне бізге қатысы жоқ бүгінгі сұраққа, былай қарасаң, тақырыпқа. Бірақ енді мына жаңағы торговля не установленных местах, енді занимается местная полицейская служба. Я эту информацию, конечно, для себя запишу и передам руководителям, и мы обязательным порядком направим наряды, чтобы ежедневно там принимали административные меры в отношении тех лиц, которые там законно торгуют на проезжей части или на тротуарах, или еще в других неустановленных местах. Жақсы. Жандос Дүйсебайұлы, сонда яқы бағана өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, бізге көп деген сұрақтарда түсет, өтініштерде түсет деп, әртүрлі. Мысалы, мына жерде жолдың бір жерінде жаңағы асфальт дейміз ғой, сол асфальт сәл ойылып қалған екен. Немесе мына жаққа бір бұрылыс болса шіркін бізге бір қатты қажет еді деген. Сол айтылған өтініштердің барлығын қарайсыздар ғой сонда, иә? Әрине. Әрқайсысын қарап шығасыздар ғой. Ондай, иә, өтініштер бізге күніне жүзден түсіп жатады. Мысалы, жүргізушілер кетіп барады да, звондап та, болмаса мына біздің блог ішкі істер департаментінің блогы бар. Министрдің блогы бар, әкімшілік полиция комитетінің блогы бар, соның бәріне түсіп жатады күнделікте ұсыныстар. Алматыда мына Алматы Open деген ашылып қойдық, дұрыс па? Ол жерде де арыздар қабылдайды, ол жақтан да бізге келеді. Сол арыздардың көбісі, мысалы, біздің халықтың, Алматы қаласының тұрғындары мына Алматы қаласының жағдайын жақсартуға да үлес қосып жатыр деп айта аламыз. Себебі біз әр арыз бойынша біздің қызметкерлер сол орынға шығып, сон ұсыныстарды енгізуге бола ма, жоқ па? Мысалы, көбісі жай жүргінші салып беріңізші деп сұрайды. Ар жағында 100 метрде тұр, бірақ ол үйінің қасында жасағысы келеді. Тротуар болған. Да, пешеходный переход дейміз ғой, жай жүргіншіге арналған жол. Кейбірлер негізсіз дейсіз ғой. Иә, кейбірлер негізсіз, аха. Жол белгісін орнатып беруге сұрайды. Біздің көшемізбен көлік жүрмесінші. Көлік қатты жүреді, біздің енді мынау балашаға далада ойнайды деп. Енді ол енді мына Алматының енді дамып жатқан кезде біз қазір бәрі кішкентай көшелерді қарап жатырмыз ғой, енді жылдан жыл мына ақша бөлінуіне байланысты жаяу жүргіншілерге бөлек жол салып жатырмыз, жүргізушілерге бөлек. Бар жерде бұрын бордюр жоқ көшелерге бордюр салып жатырмыз, арық жоқ көшелерге арық салынып жатыр. Енді жұмыс ол атқарылып жатыр. Сондықтан біз мына бағдаршам орнатып беріңіз деген сұрақтар жиі түседі. Мысалы, осы ең бірінші біз мына осы сұрақтарды жинастырып қараған кезде мына мектептің қасында немесе осы кішкентай жасөспірімдерде мына садик дейміз ғой, солардың қасына мына
ғана лежачий полицейский дейміз ғой. Соны ғана орната аламыз. Оны халық көп түсінбейді. Үйінің қасына орнатып берші, аняққа орнатып берші. Міне, машиналар, көліктер көп жүреді. Біздің көшеге видеокамера орнатып берші. Оның бәрі енді не қаражатқа байланысты ғой. Қаражатқа да, мүмкіншілікке де байланысты. Мүмкіншілікке де байланысты. Үйді арманда беретін болсақ, тура подъезд бір сыйда бар қойдырып алатын екен деген. Дұрыс айтасыз, аға. Жылдан жыл Алматы қаласында 10 мен 15 бағдаршамдар орнатылып жатыр. Мына жаяу жүргіншілерге қазір жаяу жүргіншіге арналған бағдаршамдар көп көрдіңіз бе? Келесіз қолыңызға кнопканы басасыз, сізге жасыл жанап, жаңағы беймарал жолды өтіп кетесіз деген сияқты. Өте жақсы. Бір сұрақ қойыңызшы, қысқаша жауап берсеңіз. Мысалы, Алматы облысында деп алайық, мәселен, бір жол салады, мектепке жол салады. Сол жолдың жаңа тротуарларын салмай кетеді ғой, жаңа екі жағында. Ал оқушылар тротуар жоқ болғандықтан жаңа кішкене қиналып қалады. Оған байланысты осы облыстық әкімшілік басқармасына айтуға болады ғой. Иә, орын алысқан жерге байланысты ғой, жаңа қай жерде ұсыныс енгізіңіз келіп, ол жаңа мына Алматы облысының ішкі істер департаментінің бастығына шағымдануға да болады. Жақсы. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Уағалейкум ассалам. Мына жолдың бойындағы жаңағы ақша теріп, ақша сұрайтын адамдар көп екен. Тура жолдың бойында. Алло. Сол кісілерге не істеуге болады? Тура мына Байзаловқа да бар, Сейфуллина да бар, тұрып алады да тура жолдың ортасында ақша сұрап әрі бері жүріп, тура жүруге де қиын, басып кетуге де қорқасың. Соларға мына заң шығаруға болады ғой. Солар жүргізгенде тұрмандар ақша тұрып тура колескаға отырып алады, тура жолдың ортасына отырып алады. Рахмет сұрағыңызға. Егер жанбайсың, не беріп басып кетсең ертең бізді соттайды. Сол үшін бір нәрсе қылу керек қой, соған адамдарды жіберіп оларды тұруға болмайды. Бұл жол ақша істеуге болмайды, соларға бір шара қолдану керек. Мынау деген сұмдық, қанша көшеде шығып алған солар. Рахмет сұрағыңызға. Жақсы, түсінікті. Дұрыс, мен де түсіндім. Мына көшелердің бойында жаңағы орыс айтқанда попрошайка дейді ғой, енді қайыршылар қайыр сұрап жүргендер. Сол міндетті түрде біздің мына Алматы қаласында жаңағы біз 8 аудан дейміз, 8 ауданда 10 шақты соларды жаңағы алып жүретін көліктер бар. Мен күнделікті мына таңертең жұмысқа келгенде бірінші қарап отырамын, қанша жол ережесін бұзғандар анықталды, жаңағы қанша қылмыстар жасалды мысалы. Соның арасында бізде жаңағы қанша адам күніне жеткізілді осындай қайыршылар. Қай жол қиылысынан жеткізілді деген сияқты сондайды. Күнде 90-нан 110-ға дейін жеткізіледі адамдар сондай қайыршылар жүрген. Біз оны 3 сағаттан артық ұстай алмаймыз. Тек қана әкімшілік жауапкершілікке тартамыз, ол 3 айлық есептік көрсеткіш. Одан артық ешқандай айыппұл сала алмаймыз, оны қамап ұстай алмаймыз. Тек қана жаңағы құжаттары жоқ болып, басқа елдің азаматы болып жатқан кезде ғана біз қамауға құқымыз бар. Сондықтан бұл фактілер ондай, жаңағы біздің қаланың азаматтары анықталатын болса, 102 нөміріне хабарласып, қай жерде тұрғанын бізге хабар берсе, біздің қызметкерлер міндетті түрде шығып, оларды жаңағы ішкі істер басқармаларына жеткізеді. Жақсы. Жандос Дүйсебайұлы, бағана жол көлік оқиғасына қатысты сөзіңіз үзіліп қалған болатын, пікіріңіз соны ары қарай жалғастырсаңыз. Көбіне не нәрселер себеп болып жатыр? Жаңа айтып жатырсыз ғой, жол көлік оқиғасы биылғы жылы шамалы көбейді деп. Оған қандай себептер болып жатыр? Жүргізушілерге не нәрсені ескертесіз? Енді жалпы санын айтатын болсақ, жалпы саны азайды, бірақ мына жол апатынан қайтыс болғанның саны көбейді деп айттым. Ең бірінші енді алатын болсақ, ол жол апаты неден болады? Жол апаты мына жылдамдықты асырып жүргеннен болады. Ең басты не? Екіншіден мына маневр жасау. Бір біріне жаңағы жол жібермеу, немесе жаңағы солға или оңға бұрылып жатып қарама қарсы көлікті жібермеу, сондай сияқты маневр жасап жол апаты болып жатады. Енді поворот жақпай бұрылып кетеді мәселен. Поворот жақпай бұрылып кетеді, иә. Сосын таңертеңдері мәселен өзімізде енді көлік айдаймыз, байқаймыз, жаңағы кей көліктер кәдімгі кесіп өтеді ғой алдыңыз үшін. Мен байқап отырмын, менен озғысы келе жатыр, бірақ сәл өтіп бар болса болады ғой, тура былай жанап өтеді жаңағы. Сол ғой маневр дейді ғой онда. Аға, мына алдын ала нені поворотникті жақпайды да, жаңағы неоправданный маневр дейді, маневр жасап кетеді да сіздерге жаңағы авариялық ситуация жасайды. Сондықтан ол да жаңағы басты осы жол апатына болып есептеледі. Сосын жаңағы арт жақтан соққан адам ылғи не прав деген нәрсе бар ғой. Бар, иә. Енді мына жол жүру ережесінде жазылған ғой, біз мына
дистанция сақтауымыз керек. Дистанция тек қана артынан емес, біз даже жан-жағынан дистанция сақтауымыз. Боковой дейді ғой, жан-жағынан. Бір мына көлік кетіп бара жатқанда, әл көрік, мына мысалы, өзінің жылдамдығына байланысты дистанция сақтау керек. Ол да енді ең бірінші басты міндет, мысалы, дистанция сақтамау. Соның ішінде мына сіздердің өзі телеарнада да көрсетіп отырды, дұрыс па? Мына ұялы телефонға қарап жол апаты болып атады. Басқа да жағдай, мысалы, киноға көріп, ұялы телефон, соның бәрі жол апатына ұшырайтын себептердің бірі ғой, енді былай қарасаңыз. Яғни көрермендерге ескертеріміз, көлікті өте мұқиятпен айтса, өйткені әрине, газды бассаң кәдімгі қатты жылдамдықпен жүретін көліктер, қазір көліктердің бары. Бұл ат емес, мысалы. Дұрыс айтасыз. Енді ол көлікті жүрген кезде, мысалы, ол тек өзіне ғана қауіп төндірмейді ғой, дұрыс па? Мына бүткіл қарасындағы жүрген адамдарға қауіп төндіруі мүмкін. Қарама-қарсы бағытқа шығып, оның көлікпен соғысуы мүмкін. Оның ішінде адамдар жарақат алуы мүмкін. Олар кейін мүгедек болып қалуы мүмкін. Құдай сақтасын, қайтыс болып кетуі мүмкін, дұрыс па? Сондай себептерге апарады, сондықтан мұқият болған дұрыс қой. Сонан кейін қазіргі уақытта, мәселен, қарама-қарсы жолға шығып кетіп, ол жол ережесін бұзғанын ұялы телефонына түсіріп, YouTube-қа жүктеп, былайша айтқанда атың шықпаса жер жүрді дейді ғой жаңағы. Сөйтіп жұлдыз болғысы келіп жатқандар бар да. Дұрыс айтасыз. Бұндайлар неге шығады, қаяқтан шығады? Ондай қандай шара қолданады жалпы? Енді ол мына біздің жас балаларымыздың енді шынымен ақ сіз айтқандай өстіп жаңағы өзінің атын шығарғысы келе ма, сондай екі факт бізде анықталды. Осы мына әл-Фараби даңғылында, Абай даңғылында қарама-қарсы бағытқа шығып және басқа да жүргізушілерді шақырып өстіп жүретін болсаңдар 200 мың теңге төлейміз, 400 мың теңге төлейміз деп екі жүргізуші сондықтан анықталып, оларға 15-20 хаттама толтырып, оны әкімшілік сотталға апарып, осы кіші бұзақылық жасаған үшін біреусін 8 тәулікке, біреусін 7 тәулікке қамадық. Және де өткенде мен басқа телеарнада ескерттім, Алматы телеканалында. Осындай жүргізушілер анықталатын болса, біз қатаң жаза қолданамыз деп. Сондықтан ол енді мына ауыр жол апатына апарып тигізу мүмкін. Сондықтан мына жаяу жас жүргізушілерге айтатын, ондай мен айналыспаған дұрыс енді. Ол жалпы батырлық емес дейсіз ғой. Батырлық емес. Ақымақтық қой негізі. Ақымақтық, аха. Енді жастық деп айтамыз, дұрыс па? Бірақ енді қазіргі таңда өйтіп өзінің атын шығарған қажеті жоқ деп ойлаймын. Жақсы. Жандос Дүйсебайұлы тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса тыңдайық. Кеш жарық, сіздерді тыңдап тұрмыз. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Сәлеметсіздер ме? Мына сіздердің маңызды мәселелеріңізді көріп, шынымды айтсам қуанып отырмын. Өйткені сіздерге қоятын менің бір маңызды сұрағым бар. Ол Розыбакиев көшесі мен Левитан көшесінің бұрышына бағдаршам қоюларыңызды өтінейін деп едім. Өйткені ол жерден пешеходный переход деп айтамыз ғой. Пешеходный переход бар дегенмен, оған қарамай жүргізушілер ылғи балаларды да қанша рет балаларды да қағып кетті, жүргіншілерді де қағып кетті, жол апаты жиі болып тұрады. Сол жерге бір бағдаршам қоюға көмектесеңіздер деген өтінішім бар. Рахмет сұрағыңызға. Жақсы сұрақ. Келесі сұрақ тыңдап отырмыз. Құлағымыз сізде, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жандос аға, у меня вопрос к вам. Вот сейчас внедрили новую именно вот видеосистему. Сергек, да? Расскажите, пожалуйста, вообще поподробнее о ней, об этой системе, как вообще она работает и какие у нее есть, скажем так, преимущества над другими камерами. Жақсы, рахмет сұрақтарыңызға. Алла разы болсын. Алғаш сұрақтан бастайын. Иә, алғаш сұрақты енді мына Розыбакиев пен Левитан көшесін айтатын болсақ, дұрыс айтады. Біз ол жаңағы жол қиылысы бойынша бізге ұсыныстар келіп түскен қағаз түрінде де, мына қазір енді сіздер арқылы ұсыныс енгізіліп жатыр. Біз ол ұсынысты мына әкімшілікке жібердік. Осы жерде бағдаршам орнатылды. Қазір білесіздер, ол мына Розыбакиев Левитан көшесінде Гагарина мен Розыбакиевтің ортасында үлкен-үлкен үйлер салынып жатыр. Болашақта ол жерде бағдаршам болады. Енді биыл, келесі жыл деп айтпаймын, бірақ болашақта ол жерге біз ұсыныс енгіздік, бағдаршам орнатылады. Ол жерге проектін дайындап қойдық.
Күн тәртібінде тұр дейсіз ғой жалпы. Күн тәртібінде тұр. Бұл жерге міндетті түрде болашақта бізге жаңа бағдарлама орнатылады. Өте жақсы. Енді мына сергек камераларын айтатын болсақ, да, действительно, в городе Алматы сейчас внедряется система видеофиксации сергек. Но сейчас в пилотном режиме, в тестовом режиме мы установили данные технические средства по проспекту Аль-Фараби. Также им предлагаем этим системе Сергек установить по улице Тимирязева. Кстати, у нас с прошлой недели по улице Тимирязева установлены уже в 5 местах камеры, где они фиксируют нарушение правил дорожного движения при выезде на полосу для общественного транспорта, то есть на линии БРТ. Уже в течение недели она действует. Система Сергек, она выявляет, в принципе, те же нарушения, что и которые у нас вот по автоматической информационной системе безопасности дорожного движения установлены камеры. То есть нарушение разметки, нарушение скоростного режима, проезд перекрестка на запрещающий сигнал светофора. Кроме этого, система Сергек, мы можем, конечно, над каждой камерой мы сотрудника посадить не можем, чтобы он сидел, смотрел, говорил, вот он плюнул на землю, вот выбросил сигарету. Но эта система, конечно, если сидеть и смотреть, то можно выявлять и такие правонарушения. Бірақ енді жалпы қоғамдық тәртіпті бізге жүргізуге өте қолайлы деп ойлаймын қазір Алматы қаласында сергек камера сондай ақ сергек жайлы тағы бір естігеніміз ол ұялы телефонмен сөйлессе де бәрін суреттейді ғой иә көлік айдап енді ол ұялы телефонмен енді сөйлесіп бара жатқан кезде оны енді автоматты түрде ол түсіре алмайды бірақ мысалы біздің қызметкер сергек камерасын қазір мысалы өстіп экран тұрады қарап отырып сіз ұялы телефонмен сөйлесіп кетіп бара жатқан болса ол енді мысалы көре алады тіркеп қояды ғой тіркеп қояды немесе қауіпсіздік белгі болмаса қауіпсіздік белгісін тақпасаңыз иә ол енді бізді жаңағы тәртіпке келтіруге өте қолайлы деп ойлаймын енді сондай ақ көлік жүргізушілері мына трех ножка дейді ғой иә үш аяқтан қатты қорқады ғой негізі сол қай жерлерге орнатылған әлде ол қазір алынып тасталды ма осы жайында бір айта кетсеңіз жоқ біз мына үш аяқты жаңағы криспи деген техникалық ақпарат ахуалды қолданып жүрміз әлде соңғы кезде біз мына экологиялық бекеттердің алдына қойып өткен аптада бір апта біз мына шаралар өткіздік мысалы осы біздің Алматы немесе Алматы облысының жүргізушілері осы қалаға кіріп шығып жатқандар айыппұлдар төленбеген немесе бір сот орындаушылардың аресттері болса болмаса қылмысқа бір қатысты көліктер болса немесе жалған номер тағып алып жүрген көліктерді болса сондай іс шара өткен аптада ғана өткіздік үш күннің ішінде 3800 жүргізуші мысалы әкімшілік жауапкершілікке тартылды соның ішінде 50 жүргізуші мына басқа жалған номер тағып алып жүргендер үшін 250 тонировка салып алып жүрген жүргізушілер анықталды Криспика программасы пайдасы көп дейсіз ғой пайдасы көп криспимен әлі жұмыс істеп жатырмық біз мына Алматыда мына жол апаты қай жерде көп болып жатады сол жерге қоюға тырысамыз себебі халықтар қазір енді көліп мына әлеуметтік жүйелер арқылы бір біріне криспи қойып қойсаң бір 5 минутте инстаграмда жүреміз ғой біз мысалы криспи сол жерде тұр деп уже жүргізушілер жаймен өтеді бізге оны міндетті түрде жаңағы жол ережесін бұзғанды анықтау емес біздің жаяу жүргізушілер соны жүргізушілер соны көріп жаңағы жылдамдықты төмендетіп сол жерде жол апаты болмау үшін қойып жатыр құқық бұзушылыққа жол бермес екен дейсіздер ғой жалпы құқық бұзушылыққа жол бермесе соны өзінің міндетін атқарып жатыр деп ойлаймын сондай ақ кейде мынандай пікірлер болады енді ол криспи дейміз жаңағы трех ножка дейміз басқа да камералар бар бейнебақылаулар бар соның алдына неге ескерту белгісі қойылмайды дейді мен негізі мен журналист ретінде ол қойылмаса да кез келген жүргізуші жалпы өзінің жылдамдығын дұрыс сақтап жүрген дұрыс секілді иә әрине мысалы камера қойылмаған жерде мен қатты айдаймын ал қойылған жерде жай айдаймын деген болмайтын шығар иә бұл мысалы жол жүру ережесінде бүйтіп жазылмаған әр камераның алдында ескерту қойсын деп бізде мысалы Алматы қаласында қазір 105 бекет бар 105 бекет ол 660-тан астам камера 660 камераның алдында сондай белгіні қоятын болсақ иә мысалы Алматы қаласының бәрі тек жаңағыдай жол белгісі ғана болады ғой дұрыс па дұрыс айтасыз қазір біз сергекті енгіземіз келесі жылы тағы да 142
бекет орнатайын деп отыр, ол 142 бекеттің ішінде ол мыңдаған камера бар. Мысалы, бүткіл Алматы қаласының бәрін камерамен орнатып, сонда біздің жаңағы сіз айтасыз ғой, жол патрульдік полиция қызметкерлерін көшеден босқадан босқа жүруді азайтамыз деген сияқты ғой, себептен ғой. Иә. Біздің жол патрульдік қызметкерлер өзінің міндетті жұмыстарымен атқарып, қоғамдық тәртіпті сақтауға жіберілейін деп отырық. Өте жақсы. Рахмет жауабыңызға. Тағы бір хабарласқан телекөрермендер бар екен. Енді асыларына, телеарнасы бүгінде Отау ТВ желісі арқылы бүкіл Қазақстанға ауыл аймақтың барлығы таралып отыр ғой. Иә. Сол үшін көрермендеріміз өте көп. Тағы бір екеуі күтіп қалған екен, рұқсат болса қосса. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассаламу алейкум, кеш жарық. Уалейкумассалам. Сұрағым мынандай, қала жарықтығы бойынша, өйткені таңертең ерте сөндіреді, ал кешке кеш қосады. Ол жарықтық жаңа жол жүргенде, мысалы, Сүйінбай даңғылында көп жүрем, сондағы ана пешеход дейміз ғой, соларды байқамай кетіп жатамыз. Соны бір мүмкіндік болғанша кішкене қала жарықтығын енді соны қосса деген үміт. Жақсы. Соны айтып өтейін деген. Рахмет сізге, өте жақсы сұрақ. Келесі сұрақ тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Мен де сізге мынандай бірнеше сұрақ туындап тұр. Мен қаланың сыртында жұмыс істегендіктен болғандықтан мына Розыбакиева көшесімен жиі жүремін. Сол кезде мына автобус дейді ғой, Ташкентская Розыбакиева қиылысында Сабыржан деген сусын сататын бір дүкен бар. Соның алдында 2-3 қатар машина тұрып алады. Төлебейден бастап Ташкентская көшесіне дейін сол жердегі тұраққа байланысты жаңағыдай жол кептелісі болады. Содан кешкісін жұмыстан қайтып келе жатқан кезде мына болашақ базардың алдында арнайы жол бар, тоқтамай өтіп өтеді. Сол жерде таксистер тұрып алады, бір қатар тұрады, екі қатар, кейбірде вообще жол бермейді қалады. Рахмет, түсінікті сұрағыңыз. Сол қалай сұрағым болып тұр, сонда қалай күресуге болады? Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Бірінші сұрақтан. Енді бірінші сұрақ, қала жарықты жақсарту, енді ол дұрыс айтады, бізге қарамайды негізі. Біз бірақ ұсыныс енгізе аламыз өзіміздің атымыздан, әкімшілікке ұсыныс енгізіп. Қазір дұрыс айтады, күн қысқарып түн ұзайып жатыр. Сондықтан біз жаңағы мәселені міндетті түрде қарап, қазір мен ертең-ақ осы қызметкерлерімді көріп есептейін, қай уақытта өшеді, қай уақытта сөнгенін кейін өзіміз атымыздан әкімшілікке ұсыныс енгізе аламыз оны. Өте жақсы. Қандай жақсы деймін да, қалдың тарапынан сұрақ қойылады, сіз ертең-ақ зерттейміз, ертең-ақ айтамын деп отырсыз, қандай жақсы деймін да? Енді мәселе бірден шешіліп жатыр. Иә. Бізде енді тікелей міндетімізге кіреді ғой, дұрыс па? Осы Алматы қаласында осы жол апатын азайту, халықтың жағдайын жақсарту елбасымыз айтып отыр ғой, сондықтан біз осы деп алдын ала қарап, тез-тез қарап азаматтардың ұсыныстарын дұрыстамасақ ертең бізге баға берілмей қалады ғой. Мына екінші сұрақ жаңағы автовка мен болашақ базар деп айтты. Мен жол патрульдік полиция командирімен ертең тапсырма беремін. Бұл енді мына жергілікті полиция басқармасына жататын территория дейміз ғой, аулақ. Сол жаққа енді қызметкерлеріне, біздің мысалы телеарнаны тек қана мен ғана көріп, мен ғана айтып отқан жоқпын, біздің қызметкерлер қазір көріп мына сұрақ қойып отқан халықтарды жазып отыр ма? Иә, ертең маған таңертең жаңағы баянат жазып кіреді, мен ол баянат бойынша мынандай жерлерде сұрақ қойды, сол жерлерге қызметкерлер жіберіп оны ұсыныс енгіземіз. Атыработайын дейді ғой. Мен әйтпесе сіз барған бір жаңа бәрін еске сақтап отырған шығар. Еске де сақтап отырмын, а бірақ жаңағы жазып отқанда барақ азаматтар оны баянатпен кіреді. Ол жерлерді біз міндетті түрде жаңағы жол патрульдік полиция қызметкерлерін жібереміз. Жақсы. Жандос Дүйсебайұлы, келесі қойылатын сұрақ мына 2018 жылы 75 жаяу жүргінші көз жұмса дейді, 1145 адам жараланған екен. Демек, жаяу жүргіншілер де жол ережесін дұрыс білмей тұр ғой, бағана өзіңіз айтқандай. Осыны бір айтып өтсеңіз, кейде мынау жаяу жүргіншілер жолына шыққанда, бұл менің құқығым ғой деп жаңа еш жаққа қарамай тіке өтіп кететіндер бар ғой жаңағы. Иә, иә. Осылар қатысты қандай пікір айтасыз? Расында да оның тіке өтіп кетуге құқығы бар ма, еш жаққа қарамай, әлде ол тоқтап жан жағында қарау керек па?
Қазір мысалы жай жүргіншілердің өзін қалай өзгертіп отырмыз ба? Мына осы Алматы қаласының әкімшілігі бізді қолдап, қазір жай жүргіншілерді Алматы қаласында аз қалды. Жаңағы свет қондырғылары жоқтар. Иә. Бұрын өздеріңіз білесіздер, жай жүргіншілер тек қана жол белгісі тұрады. Ортасында не жол сызу сызбалары жоқ, не үстінде свет жоқ, қазір сызба да бәрі бар. Бірақ енді қазір жай жүргіншілердің өздері ғана мына жолды дұрыс өту. Ол мына жол жүру ережесінде нақты жазылған 3-3, 3-5 пунктінде. Мысалы, жаяу жүргінші жолға шығатын кезде ол міндетті түрде жаңа бірінші сол жағына қарау керек. Сол жағына қарап, көлік тоқтады ма, оны жіберіп жатыр ма, соны ғана көзі жетіп, тек қана сосын ғана жолды өту керек. А біздің жаяу жүргіншілер мен жаяу жолмен өтіп келе жатырмын, мен бәрі өткізет деп, мына капюшонын киіп алады, құлағына наушнигін тығып алады, немесе соткамен сөйлесіп келеді. Сондай өздерінде жаяу жүргіншілердің өзінің жолында да машинаның астына түсіп отқандар бар. Бірақ ол жүргізуші мысалы көлікті алайық, дұрыс па? Көлік ол біреусі жаңағы жеңіл көлік болуы мүмкін, біреусі үлкен көлік болуы мүмкін, жүк көлігі болуы мүмкін, немесе жаңағы қоғамдық көлігі мүмкін. Әр көлік өзінің салмағына байланысты тоқтату мерзімі бар, дұрыс па? Мысалы жеңіл көлік 60 километр шақырыммен кетіп бара тұрып, жаңағы жаяу жүргіншіні көргеннен бастап ол жаңағы тоқтау үшін оған 20-30 метр керек шығар. А қоғамдық көлік немесе жүк көлігін жаңа жаяу жүргіншіні шыққаннан көргеннен бастап оны тоқтау үшін 100-150 метр керек. Сондықтан біздің жаяу жүргіншілер ойлайды да, мен кеттім, ана жақта қандай көлік, оны көрді ма, көрмеді ма, қашаннан бастап тормозды басты, тоқтай ала ма сол жолға дейін, соның бәрін ескермейді да. Жақсы, рахмет. Сондай-ақ енді өзімнің пікірім, жалпы балаларды кейде машина қағып кетіп жатады. Соған енді көрермендерге айтатын нәрсе, тек қана жол полициясы басқармасының ғана міндеті деп қабылдамай, әрбір отбасы, отағасы өзінің балаларына жолда жүру ережесін де үйретсе үйде, мәселен. Қызыл жанғанда не істейміз? Сары жанғанда не істейді? Жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, пешеходтан жүрген кезде қай жаққа қарау керек деп. Өткен жолы мәселен сұрастырып қарасам бір інілерімнен, кішкентай балалар ғой, мектеп оқушылар, білмейді кәдімгідей жол ережесін. Енді ол біз қашанғы басқаға үміт артқанша әр отбасында тәрбиеленсе деген енді біздің тарапымыздан. Сізге қойылатын сұрақ, қысқаша жауап берсеңіз, Гоголя мен Мақатаев көшелері неге тек бір жақты жүретін болып өзгертілді? Ол қандай қажеттіліктер болды? Енді тек Гоголя Мақатаев көшесі емес қой, бізде Қалматыда биыл байқадыңыз 8 көше өстіп бірқатар жүріс енгізілді. Басында енді көбісі қарсы болды. Аяқ жағында біз мына жаңағы бейнекамераларымыз орнатылған ғой бұл көшелерде де. Мына көліктің қандай жылдамдықпен қалай көлік осы көшелерде жақсы жүру бастады ма, соның бәрін анықтап, кейін халықтардан да арыздар азайды. Мысалы рахмет айтып жатқан халықтар да болды. Енді біздің жаңа басында өзіміз айттық қой, 700 мыңға жуық көлік Алматыда жүреді. Сол көлікті жаңағы бір шетінен бір бағытта жүретін жолдарда жол апаты да азаяды. Себебі бір бағытта келіп қарама-қарсы шыққан қарама-қарсыға көлікке шықпайды. Жол апатын болып жатса да ауыр жол апаттары азаяды. Жарақат алып жатқандар сондай аптан. Бұл енді 8 көше енгізілді. Келесі жылда біз ұсыныстар енгіземіз. Әлі енді қарастырған жоқпыз, бірақ біз мына Алматы қаласының әкімінің қолдауымен осы 8 көше енгізіліп, қазір халықтың қолдауын алып жатырмыз деп ойлаймын. Өте жақсы. Жақында осы ақпаратты көзіміз шалып қалды. Алматы қаласында жалпы бірде бір рет жол ережесін бұзбайтын жаңағы жүргізушілерге алғыс хат табысталады екен. Қандай жақсы деймін де мысалы. Енді қойылатын сұрақ, болашақта мәселен көлік иелерін тоқтатып жолда жол полициясы, бірақ ешқандай құжат ештеңе сұрамай, тек қана мына ережені білесіз ба, бұл не нәрсе деп сұрайтын бір акция өтсе қалай болады деген енді біздің тарапымыздан ұсыныс бар. Сіздер қалай қарайсыздар? Енді осындай сіздерден ұсыныс болса, оны міндетті түрде біз қолдаймыз. Өткізуге болады. Мына біз өзіміздің
жаңағы жұмыс тәртібіне байланысты жаңағы басшылармен келісіп ондай акциялар өткізуге біз әрқашан дайынбыз. Өткізуге болады. Yeah, yeah. Өткізуге дайынбыз. Yeah, асыларына телеарнасымен мысалы әкімшілік полиция бірігіп yeah. осындай бір акция өткізсек ол халыққа да пайдасы болар ма еді деймін. Өйткені жүргізушілер МАИ қызметкері тоқтата қалса құжат сұраймаған не білдіріп қойды ма екен деп тоқтауы мүмкін ғой мысалы. Дұрыс айтасыз. Олардың тарапынан жоқ, сіз ештеңке білдірген жоқсыз, құжатыңыз да керек жоқ, бірақ осы ереже қандай ереже деп бір сұрақ қойса да, оған жаңағы бір баға қоятын мектеп емес, бірақ пайда болатын еді деген ұсыныс қой. Иә. Дұрыс айтасыз. Сондай біз шара қоғамдық көліктің ішінде өткізгенбіз, мына қоғамдық көлік жүргізу қазір өзі соңғы жылдар қатты талқылаватыр ғой, осы қоғамдық көлік жүргізушілер жол ережесін көп бұзады, жол апатын көп жасайды деп. Соның ішінде біз мысалы қоғамдық көлік болғаннан кейін сондай жаңа өткізіп өзіміздің аттарымыздан грамота беріп құттықтап осы жүргізуші жол ережесін бұзбайды, соңғы 10 жылда жол апатына түспеген деп ондай акция өткізгенбіз. Жандос Дүйсебайұлы, енді бір сағатқа жуық эфиріміздің аяқталуына санаулы минуттар қалған екен. Сол үшін 90 ауыз сөздің толықтай түйіні дейді. Енді жаңа айтып жатыр ғой, айыппұлды бір аптаның ішінде төрейтін болсаң жартысына төрейді екенсің деген пікірлері бар. Осы қаншалықты рас? Және болашақта жол көлік оқиғасын реттеуге байланысты жоспарларыңыз қандай? Осы түйіндеп қысқаша ғана пікіріңізді қорытындыласаңыз. Былтыр осы 2017 жылы үкіметтің қаулысымен осы жол жүру ережесіне және әкімшілік кодексіне біраз өзгерістер енгізілді. Соның ішінде 40 бабына өзгеріс енгізілді. Сол 40 бабының ішінде 13 бап осы жол жүру ережесіне байланысты. Сол жол жүру ережесіне байланысты мысалы басында бізде осы әкімшілік кодексте жаңағы тек хаттама толтырған кезде 50% 7 күннің ішінде төлесең, жартысын ғана төлейсің деген. Осы мына жаңда 2018 жылы 1 қаңтардан бастап мына автомат түрінде тіркелген жол ережесін бұзғандықтарға да, то есть мына видеофиксация дейміз, дұрыс па? Бейне бақылау камераларымен де қазір жол ережесін бұзып сіз түсіп қалатын болсаңыз, 7 күннің ішінде төлейтін болсаңыз, 50% ғана төлейсіз. Бұл бізге жа уведомление дейді ғой, жаңағы хабарлама келген күннен бастап. Иә, хабарлама келген күннен алғаннан бастап сіздер хабарлама. Қазір хабарламаны сіздер SMS түрінде де ала аласыз, Қазпоштада арқылы ала аласыз, негізі өзіңіз звондап алсаңыз да болады. Жақсы. Қысқаша ғана алдағы жоспарларыңыз бір ауыз сөзбен. Енді алда жоспарларды айтатын болсақ, енді біздің ең басты міндетіміз осы жол апатын азайту Алматы қаласында, дұрыс па? Жақсы. Халықтар енді азырақ жарақат алып, біздің халықтың мәдениетін жоғарылату осы жол жүру саласында деп ойлаймыз. Жандос Дүйсебайұлы, эфирімізге келіп сұрақтарға жауап бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Істеріңізге жеміс тілейміз. Жасалып жатқан жұмыстар көп. Болашақта да жасалады деген үміттеміз. Рахмет сізге. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде эфирде қонақта болған Алматы қаласы Ішкі істер департаменті әкімшілік полициясы басқармасының бастығы Жандос Мұраталиев. Әрқайсымыз жол ережесін сақтай білсек, әрине жол апаттарының да алдын алатын едік. Әрдайым абай бола жүрейік. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.